Сон жақсылап жасап, бұдан қалып аламыз. Қалып алады, бұл өзі пластиктен болады бұл. Сонан кейін оның ішінде механизм орнатылады цеппен. Сон екі шетінде екі несі болады, папыл болуы. Ержан Ортықов бұл қайықты жасауды бір ай бұрын қолға алған. Көздегені жүзеге асса, көрнекі жерге қойып, отандық туризмді насихаттауға асық. Дегенмен төрт баланың әкесі осыдан бірнеше уақыт бұрын жұмыссыз жүрген. Сөзінше 10 жыл бұрын жол көлік апатына түсіп, мүгедектік алыпты. Ал мүмкіндігі шектеулі жанды ешкімнің жұмысқа алғысы жоқ. Десе де мүсіншіні жұмыспен қамту орталығы мамандығы бойынша әлеуметтік жұмыс орнына тұрғызыпты. Енді Ержан кішігірім цехта өзінің сүйікті ісімен айналысады. Қазірдің өзінде жиһаздың жаңа түрлерін тоқып сату Заңды түрде көп жерге алмайды ғой енді, бір аяқпен болғаннан кейін. Сонан кейін осындай мүгедектер қоғамы бар, соларға барып, әкімшілігі арқылы осы жұмысқа орналастық. Сонда бізге мүмкіншілік берді негізі. Жұмысқа орналастыруға және де басқа адамдарға жұмыс беруге. Көппалалы ана Елмира Мәдибековада қол қусырып отырған жоқ. Жұмысы жүрген ол қысқа мерзімді курста аспаз мамандығы бойынша тәмамдаған. Үш ай ішінде сертификат алыпты. Енді келіншек бақыт отбасы бағдарламасы аясында қайтарымсыз грант алуға ниетті. Елмира 200 айлық есептік көрсеткіш, яғни 505 мың теңге берілсе кішігірім кәсібін бастамақ. Көппалалы ана қазірдің өзінде нысанды жалға алып, тамақ сатумен айналысып жатыр. Осыған дейін мен үйде отырдым. Үйде отырып, сол бала бағып, сонан кейін осы поварлық жаңағы аспаздықты оқып алып, өзім ары қарай дамытып жұмыс істеймін деген мақсатпен оқыдым. Ал алдағы уақытта маусымда бізге айтты, 505 мың теңге қайтарымсыз сізге грант беріледі. Жаңа бизнес жоспарыңызды жасап алып келіңіз деп, алдағы уақытта енді менің жоспарларым көп. Жаңағы алатын пештерім бар, үлкейтем деймін осы ісімді. Елімізде әлеуметтік жағдайы төмен көпбалалы отбасыларды қолдау мақсатында бақыт отбасы бағдарламасы іске қосылды. Оның аясында әлеуметтік жұмыс орындары ашылды. Бұл кәсіби дайындықсыз жұмысқа тұрып, ал еңбекақысының 35% үкімет арқылы субсидияланады. Сондай-ақ еңбек бағдарламасы бойынша өзін өзі жұмыспен қамтып, немесе жұмыссыз жүргендер 6%-бен 20 миллион теңгеге дейін микронесие ала алады. Оған қоса бизнес идеясын жүзеге асыруға қайтарымсыз несие беріліп жатыр. Былтыр 100 адам алса, биыл қаржылай көмекті 867 адамға беру жоспарланып отыр. Жалпы айтқанда, бұл бақытты отбасы мемлекеттік бағдарлама аясында одан бөлек микрокредит, сосын гранттар бар. Ол бойынша да жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта 9 адамға грант бөлінді. Одан бөлек микрокредитке жылдың соңына дейін 200-ден астам жұмыссыздар және көпбалалы отбасы, аз қамтылған отбасы қатарынан микрокредиттер берілу ойластырылды. Алматыда кадрлерді оқыту және қайта даярлаумен 20 орталық айналысады. Онда олар 68 мамандықты игеруді ұсынады. Биыл 300 адам, оның ішінде көпбалалы аналар да курстарға жіберілген. Жұмыспен қамту орталығына жыл басынан бері 4500-ден астам адам келсе, оның 500-і мұқтаж және көпбалалы отбасынан. Бақыт отбасы бағдарламасы аясында 2000-нан аса қосымша орын ашылмақ. Шадыр Омаржан, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.